Өне қарапайым стиль 11 демек ордалы ағайын. Менің стилім маралым, стилім қазалы. Ей Құдай! Қайырлы күн, құрметті Базар Лаг YouTube арнасының көрермендері. Бізде бүгін ерекше шығарылым. Яғни біз аң құс базарындамыз. Бұл жақтында өзінің керемет вайпы бар, атмосферасы бар. Сол атмосфераны бірге сезінейік. Сексеуілден жақындарым бізді бақылайды. Мен стилім жалағаш, сенен бай көрінем, тұрсам да жалғанаш. Мен стилім мүлде бөлек, терең өзек. Мен стилім қара бұқа қаш сені. Базардың ең кіреберіс бөліміндегі керемет осындай көрініс тауықтардан басталып жатыр. Бүгінгі базардың ең кіреберіс бөлігі. Тәте, мына тауық, қаз, балапандарыңыз қаншадан болып жатыр? Тоқталып өтсеңіз, әр породасына бәріне тоқталайықшы. Мынау қаз крупносерий деп аталынады. Россиядан келінеді. Өте тамаша, ірі болады. Сосын адамға да жақын. Бұларды біз 4,5-мыңнан 4,000-нан бере береміз. Ал мына балапандар 1,5-мыңнан. Бұлардың ішінде әр түрлісі бар. Доминат та бар, не бар, жаңағы лама браун да бар. Ал мына тауық лама браун жұмыртқа бақытындағы жұмыртқаны жақсы береді. Қазір туып тұр уже бұлар. Жалпы мына қаздар бар ғой, өскен кезде қанша келі ет береді? Енді оны адамның баққанына байланысты. Кейбіреулер қолдары қысқа болғанменен де тамақты дұрыстап бермейді. Әйтеуір шөп бар, не бар деп бағат. Оның арасында жемін беру керек. Большинство мынау крупносерий жоңышқаны жақсы көреді. Жоңышқаға жіберсе, өте тамаша. Адам баласы да тамағы тоқ болса, өсі өте жақсы ауырмайды. Бұлар да сондай ғой, адам сияқты. Бұларды қарау керек, бабы керек бұларға. Тамағын дұрыстап берсеңдер, жақсы өседі бұлар. Дәу болады. Енді тәте, тауық ұстаушы, жаңда тауыққа қызығушылар барларға қандай кеңес бересіз? Қандай порода ұстаған дұрыс? Сол жайында айтып өтсек. Қазір 3 не сорт бар. Кучинский деген бар. Кучинский өте ірі болады. 5 килоға дейін не береді, салмақ береді. Жұмыртқасында жақсы, ірі болады. Екінші сорты лама браун. Лама браунда өте жұмыртқа бағытындағы. Егер де жұмыртқа жегісі келіп, осы тек жұмыртқа ғана керек десе, онда лама браун не қылсын. Сол? Лама браун ғой. Қазақы тауықтармен айырмашылығы қандай болады бұл тауықтардың? Қазақы тауықтардың өзі құрыққа жатады, олар өздері шығарады, ал бұлар жұмыртқа бағытындағы, бұлар құрыққа жатпайды. Тек жұмыртқа ғана береді, болды. Енді менен соңғы сұрақ болсын, үйіңізде қанша тауық бар? Енді алдында мен көп ұстайтынмын. Қазір енді бір өзіме ауыртпалық болып жатыр. Где-то бір 50 шақты ғана тауық ұстап, соларды сатып шығам, болды. Енді Қазекеңнің той домалағы да бітпейді. Шақыруы да бітпейді. Сосын сояққа кетіп қалсам, балдар қарай алмайды. Сосын өзіме қарауға тура келеді. Сондықтан да қазір азайтып жатырмын. Жолдасым уже қайтқан. Жолдасым бар кезде күшті бағып, өзіміз көп үйрекке дейін, қазға дейін бақтық. Енді қазір бір өзіме ауыртпалық шынға келсең. Берекесін берсін, саудасын берсін, саудаңыз өтіп кетсін барлығы. Стилім Ньюкасл, жаңа қорған, тарихта Тодорба, мұнда бұзық балдар. Стиль таза Қызылорда, мұнда бұзық балдар. Құрметті көрермендер, OLX-тегі ең хит жарнама бар ғой, «За хорошие руки отдам» деген. Сол мысықтарды көріп отырмыз. Бүгінгі базарда байқап отырғандарыңыздай. Мысықтардың бәрін орыс апайларымыз жақсы адамдардың қолына ұстат жібереміз. Стиль таза Қызылорда. Өзім өлін төсегім, ерекше бұл қалада, оқпеге оттегі. Кім болсың да табылады, бас бұстайтын эго. Той себя тут строить шашылады, бұтты лего. Егінге жақын, бірақ жоқ бізде веган. Балдардың бәрі диги үйдің дрегі. Қыздардың бәрі студаш, покрути фокус. Біздің ең керемет көрініс. Інімізге кеп отырмыз. Өткен шығарылымдарда Малбазарда сатушы болып жүрген, бүгін аң құс базарында жүр. Жалпы қаладағы базардың барлығынан хабардарым дейді. Бүгін қаза кеп отыр екен. Қанша теңгеден деп жатсың қазы? 10,000-нан саудасы бар. 10,000-нан? Қаншаға бересің? 8,000-нан берем ғой. 8,000-нан? Сен ақ көңіл екенсің, бірден 2,000 теңге түсіп кетеді екенсің,
Сәл қиындап жүрсек тегін беріп жүрмейсің ба? Бұның жаңа еркек ұрғашысын қалай анықтайды? Айтып жер, сол туралы айтып жер. Шешкіш тұрады, ұрғашын шешкіш амал түсіп тұрады, еркектікін ұнамай. Дәу тұрады. Еркектікі дәу болып тұра ма? Үйде тағы не жануарлар бар? Жылқы, сиыр, бұзау, сиырлар. Мал базарға шығасың ба? Келесі мал базарға? Ой, молодец. На, балапандар қанша тұрады? 3.000-нан. Саудаң жүре берсін. Меган, стройный штрих, код, шит-тик, тик, шит-тик, тик. Оп, оп, ап бәрі келді. Бастары тәкететін вайттана келді. Оп, оп, ап бәрі келді. Ұшырып әкетеміз тағып ал белді. Мынау көріп отырғаныңыздай ресейлік қаздар. Трендте десек болады. Саламатсыз ба? Қаншадан бағалары? 10.000-нан, е? 3 айлықтар ма жаңа? Мынау 3 айлық көрінісі. Мынау ертең үлкейсе, одан сайын үлкен болады дейді негізі. Ет бағытындағы бұл, е? Қанша келі ет береді примерно? 8 келі. Оп, оп, ап бәрі келді. Стиль таза кісі ол қимылдады белді. Оп, оп, ап бәрі келді. Әрі бері шайқап белді. Базарда алыс берісі байқап атқан шығарсыздар. Сұмдық алыс беріс болып жатыр. Міне ит саудасына да бет бұрыш жасадық. Қандай породасы? Төбет, е? Қанша теңгеден болып жатыр? 1,5 ай. Мынау жалпы породасы төбет дейді. Аршетте 2 айлық тағы да біреу жатыр. Мынау 1,5 айлық. Өздеріңіз нақты ажыратып аласыздар, қайсысы тұқымды, қайсысы төбет, қайсысы алабай екен. Сәл алабай екеніне сәл күмән болып тұр бірақ. Мынау 8.000 теңге ма? Ерекше екен, е? Қанша бағасы 8.000, е? Неше айлық? 1 айлық па? Құлағы кесілмеген алабайды бірінші рет көріп отырмыз. Не қазір бүгінгі базардың ең үлкен еті. Сәл үрейленіп тұрмыз. Қанша теңге деп жатсыз аға? Қанша деп жатсыз? Еркек па? Анау еркек, е? Овчарка тұқымдас иттер 30.000-нан сұрап тұр. Мынаусы ұрғаш екен, мынаусы еркек. Жалпы күшік кезінен сүйкімді болатын иттер ғой бұлар. Байқап отырсыздар өздеріңіз. Бүгінгі базарда осы ит пен тауықтың саудасы өте қызып тұр. Саны да көп, сұраушылар да көп, сатушылар да көп екен. Жалпы бағалары бәрін бір-біріне ұқсайды. Қаздар сол әдетінше 10.000 теңге, тауықтар 5.000 теңге, 6.000 теңге. Көбісі енді жұмыртқа бағытында сатылымда шыққан тауықтарды байқадық. Не попугайлардың да түр-түрі бар екен. Стиль таза Қызылорда, мұнда бұзық балдар. Стиль таза Қызылорда. Не алып келдіңдер? Тауық қанша теңге деп тұрсыңдар? 4.000. 4.000. На қораз қанша? 9.000. 9.000. Қораз не қымбат сатып жатсың? Әлде нема мықты қораз ба? Қоразға. Мықты қораз төрсі. Мынау нема? Жұмыртқа туатын тауықтар ма? Жоқ. 2,5 айлықтар ғой. 2,5. Әлі балапан ғой, е? Қанша тауық алып келдіңдер бүгін? 8. 8. Нешеу өтті? Ешқайсысы өткен жоқ. Не сұрамай жатыр ма ешкім? Саудаларың жүре берсін, е? Өтіп кетсін тауықтарың. Бұл сатасың ба?
Әлде беріп жібересің ба тегін? Сатпайсың ба? Өзі асырайын деп жатқан ғой. Өзі асырайын деп жатсың ба? Міне. Бұл базардың ерекшелігі мынау. Кеңес одағының құрал саймандары сатылымда. Мына кілттері бар ғой, кілттері. Кілттердің менімен құрдас деуге болады. 94 жылы шықты мына кілттер. Міне бүгінгі базардың ең ерекше құсы бұл цезарка. Бұл құстың өзге құстардан қандай айырмашылығы бар десеңіздер, бұлар қорадағы кенелерді теріп, кәдімгідей кенені жоқ қылып жүреді. Сондықтан анау ауылдағы ағайын, мал ұстайтын ағайындарға керек кеңес бізден осы мына цезарканы сатып алсаңыздар, мынау мал қорадағы кенелердің бәрі 100% жоқ болады деген сенім бар. Бағасы қаншадан болып жатыр? 8 мыңнан. Бұлар жұмыртқа туады ма? Бір күнде 3-4 туады ма? Міне байқап отырсыздар, тауықтардан да өзінің ерекшелігі бар екен. Бір цезарка күніне 3 жұмыртқа туады дейді. Керемет. Қызыл Париж, мои родные края. Мое детство, велосипед, Сырдарья. Жара, теряешь рассудок, самый мощный. Ты знаешь откуда, по дворам кружить в танцы, танцы. Что Қызыл Париж, это не во Франции. 3 мыңнан ба? 3 мыңнан. Мына үлкендері? 9-дан жат. 9 мыңнан ба? Мына пародаларына тоқтап кетіңізші, бұл бөлінеді ма? Пароданы білет, мен білмеймін. Сіз білмейсіз ба? Жоқ, парода білмеймін. Сіз только баға қойып жатсыз ғой, иә? Просто сияқты сөйлеп тұра беріңіз. Алмай-ақ қой мен. Жоқ, алмаймыз. Мына пародаларына айтып кетіңіз. Калифорнийский. Калифорнийский. Бәрі калифорнийский. Барлығы ма? Құрметті көрермендер, бізде жексенбідегі Ақтөре базарына шолу осы жерден тәмам. Біздің тұрақты көрермендеріміздің арнайы ұсынысы бойынша осы Аңқұс базарына шолу жасаған болатын тұғымыз. Көрдіңіздер, тауықтың да, балапанның да, қаздың да, иттің де, мысықтың да бағасын сіздерге ұсындық. Біздің YouTube арнамызда әрдайым бақылап жүріңіздер, өйткені біз сіздер үшін сапалы контент және тиімді баға ұсынатын боламыз. Алғашқы Астана Амстердам емес, Лиссабон емес, Вашингтон, Гонконг емес. Стиль таза Қызылорда.